Мәжіліс депутаты Айбек Паяев номер 6-шы қалалық емхана ұжымымен кездесті. Еркін форматтағы жиында халық қалаулысы конституцияға енгізілетін өзгерістер мен түзетулерге және референдумның маңыздылығына тоқталды. 5-ші маусым күні болатын жалпы халықтық референдум ел тарихындағы елеулі оқиға. Сондықтан саяси шараға әрбір адам белсене қатысу керек. Себебі бұл жаңа әділетті Қазақстанды құрудың алғы шарты болмақ. Қуатты мемлекет құру үшін бірінші халықтың жағдайы жақсару керек. Сонда ғана мызғымас мемлекетке айналамыз. Саяси трансформацияның негізгі мақсаты осы. Осылайша референдумның маңызына тоқталған депутат емхана қызметкерлерімен ашық форматта әңгіме өрбітті. Кездесуде әйелдердің зейнет жасын төмендету, учаскелік медбикелерді жедел жәрдем көлігімен қамтамасыз ету, жас мамандарды баспанамен қамту, орта буын медицина қызметкерлерінің жалақысын көтеру секілді мәселелер көтерілді. Халықтың жағдайы жақсармай, мемлекет мықты бола алмайды. Халық баймай, бай мемлекет, қуатты мемлекет деп айта алмаймыз. Сол себептен мына осы саяси трансформация келешекте халықтың жағдайын жақсарту мақсатында, мемлекетті нығайту мақсатында үлкен қадам деп ойлаймыз. Осы басы, мына осын бастап, ертең білімді, беделді, жауапты мәслихаттағы депутаттар болса, мәжілістегі депутаттар болса, білімді, сауатты, мынандай жауапкершілігі бар, өңірді ойлайтын, ертең сапалы жұмыс жасайтын, мемлекетті ойлайтын, халықты ойлайтын үкімет болса, әрине, мұның барлығы мемлекеттің нығаюына, халықтың жағдайының жақсаруына толығымен негіз болады.